таң, құрметті көрермен. Я, тағы да мен, тағы да Арбатта, тағы да алматылықтардан ерекше сұрақ, пікір, жауап алуға келдім. Ендеше кеттік. Үйде атмосфераны бұзатын әдетте бір адам болады. Я? Сендердің отбасыларында ол кім? Мен. Кішкентай інім бар, енді сол. Қалай бұзады? Қай уақыттарда? Сіздер қандай атмосфераны айтып тұрсыздар? Мен негіз басқа атмосфераны айтып тұрмын. Ауадағы атмосфераны. Сіздер ма? Ол да сіздер. Ол да сіздер. Ол да біз. Біздің үйде... Білмедің, үйде ондай адам жоқ дейді. Болады ол, барлық үйде бар ол адам. Негізі мен сұрақ қойып тұрып, күлмеуім керек болған. Қайтадан қойайын ба? Қай уақыттарда? Қай уақыттарда? Қай тамақтардан кейін? Қай тамақта? Атмосфераны өмірі құртады. Жай отырасың да? Е, құртады. Құртқанда сонда қалай? Білмеймін ғой. Бармандай адам? Мен шығар. Сен ба? Ал біз әрі қарай жалғастырамыз. Мен көз жеткізгім келгені атмосфера бұзу мағынасын бірдей түсініп тұрмыз ба? Енді мен, Сіз қай мағынаны айтырсыз? Кішкене ұятты болып қалған жар, енді айтса. Айтыңыз, сонда ғана бір-біріміз түсінеміз да, просто айтпесе қазір. Сіз қандай мағынасыз? Сіз айтыңыз. Өсіп кеш батқан жоқ, сіз. Енді түсініп тұрған шығар. Жарайсыз, қинамай қойыншы, рахмет көп-көп. Араларыңда осы достардың ішінде кім құртады? Мына бала тұр ғой, көктегіше, қашқанше. Ұсталды болды. Ана көк бала, естеріңізде сақтағы атмосферан жиі құрта ма? Жиі. Жиі дейді. Жақыннан албаш азамат, халық білсін де. Қалжың ғой, қалжың. Бәріміз құртамыз ғой негізі. Несін жасырайын, бәріміз құртып жүрміз атмосферан. Үшім осылай, мұна сөзбен аяқтағым келеді, әдеттегідей. Қалық айтса, қалпайтпайды. Азамат, не ғой? Нағыр мен түшіққуға болам екен. Етіш көткенісің ғой сен, камераға барып жау қалып тұрым да. Ойлаш.